халықтың жүрегіне жол тапқан жұлдыздар бұл күні аянып қалған жоқ. Тәуелсіздіктің ақтаңы бізге оңай жетпегенін өздерінің рухты өлеңдерімен жеткізді. Қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған тыныш заманда бейбіт елдің ұрпақтары тәуелсіздік мерекесін өз деңгейінде атап өтті. Суығына қарамастан тұрғындар қызықты концертті ыстық ықласпен тамашалады. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, бүгін 16 желтоқсан Қазақстан тәуелсіздік мерекесі күні сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Осы 26 жылдың ішінде еліміз елбасының арқасында көптеген жетістіктерге жетті. Мына бүгін соның айғағы қаланың тұрғындары осы мейрамды мерекелеуде. Осы еліміз әрдайым өркендеп дами берсін, көркейе берсін. Елімізге, еліміздегі азаматтарға бәріне бақыт тілеймін. Осындай заманымыз тыныш, аспанымыз ашық, күндер мәңгілік болсын. Еліміз мәңгі жасай берсін, көркейе берсін. Бәріңізге, отбасыларыңызға амандық, бақыт тілеймін. Бүгінгі тәуелсіздік мерекесімен бүкіл қазақстандықтарды құттықтаймын. Еліміз өркейе берсін, өсе берсін. Еліміз тыныш. Әрқашанда елімізде жақсылық бола берсін. Елбасымыз жасасын. Көңілді думанға Музарт Лайф, Қуандық Рахым, Альбина Шардарова сынды елімізге белгілі өнер жұлдыздары қатысып, кештің сәнін келтірді.